Хабарымыз жалғастырамыз. Қызылорда облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментіне 10 автокөлік табыс етілді. Бұл сала қызметкерлеріне тосын сый болды. Себебі ұзақ жылдан бері пробация қызметінің автопаркі мүлдем жаңаланбаған. Сала мамандары күнделікті көп шаруа атқарады. Енді заман талабына сай жұмысты одан әрі күшейтіп, тиісті шараларды тиімді ұйымдастыру үшін материалдық техникалық базасы нығайтылып отыр. Қашық Шалқай орындарында пробация қызметтеріне жұмыстары шамалық қиындау болатын істеу. Өткені ол жерде пробация қызметінде тұрған азаматтардың әлеуметтік көмек көрсету мәселесіне байланысты. Осы мәселе қазір шешіліп өзінің шешімін тауып отыр. 10 автокөлік аралдан бастап Жаңаорған ауданы және қалалық пробация қызметіне табысталынады.